Өзгеде жаңалықтар жөнінде шахарымызға қызмет бабымен келген шетелдік мамандар Экспо 2017 көрмесін көріп қайтуды мақсат тұтып отыр. Әр саланың тізгінін ұстап жүрген қаламыздың қонақтары үшін де халықаралық шараның маңызы зор. Мекені басқа болса да мүддесі бір жартшылықтармен біздің арнамыздың тілшісі сұхбаттасып қайтқан болатын. Кениялық Давид Вайгва Экспо көрмесінің абыройлы өтуін қалайтындардың бірі Назарбаев зияткерлік мектебінде математика пәнінен дәріс оқып жүрген ұстаздың отбасы мүшелері де толығымен Қарағандыға қоныс аударған екен. Алда өтетін үлкен шараға Давид отбасымен бірге баруды жоспарлап қойыпты. Қазақстанда өтетін үлкен көрме, бұған әлем көз тігіп отыр. Мен де бұл шарадан тыс қалмай отбасымен барып көремін. Бұл көрме өте қызықты тақырыпта болмақ. Мені әсіресе жел күн энергиясына қатысты жаңа технологиялар қызықтырады. Мүмкін болса өзім күткен жаңалықтар көрсетіледі деп ойлаймын. Давидтің әріптесі британдық Иэн Маккензин физика пәнінің мұғалімі. Қарағандыға арнайы шақыртумен келген ұстаз Қазақстан елінде қызмет істеп жүргеніме еш өкінбеймін дейді. Басқа да шетелдік достар сияқты Иэн де Экспо 2017 халықаралық көрмесіне міндетті түрде қатысуды қалайды. Себебі болашақ энергиясы тақырыбына арналған бұл шарадан ұстаздың күтері көп. Болашақ энергиясы бұл өте маңызды тақырып. Әлемдегі барлық ресурс таусылған кезеңде бұл тақырыптың да маңыздылығы арта түседі. Астанада өтетін Экспо көрмесіне мен оқушылармен, достарыммен бірге барамын деп жоспарлап қойдымын. Алдағы шарадан тек ғылыми технологиялық жетістіктермен қоса әлемдік жұлдыздардың өнерін тамашалаймыз деп ойлаймын. Ал бұл сарырқа арнай экономикалық аймағында құрылған германиялық изоплюс орталық Азия зауыты. Кеңестік елдердің ішінде евро стандарттарға сай жұмыс жасайтын бірегей кәсіпорынның жылына 100 километрге дейін жылу сақтағыш құбыр шығаратын қуаты бар. Астанада өтетін Экспо 2017 көрмесіне аталмыш зауыттың өнімдері көрсетілетін болады. Кәсіпорынның Қарағандағы қосынының директоры Леонард Штайн 2014 жылы арқа жеріне қоныс аударыпты. Елі басқа болса да қазақ жерін жатырқамай келген Леонард алдағы Экспоға зауыттың барлық бөлімшелері бір кісідей атсалысады дейді. Мы уже купили всем сотрудникам, а это более 150 человек. Мен Германияда тұрсам да осы Қараған жерінде туылғам. Сондықтан Қазақстанда өтетін қандай шара болмасын бейжай қарай алмаймын. Біздің зауыт Экспоға өз өнімін қоятындықтан қазірдің өзінде қызметкерлер үшін 100 билет алынып қойылған. Маусымға қарай Изоплюс компаниясының Еуропадағы барлық бөлімшелерінің басшылығы келеді. Қазақстан еліне қызмет бабымен қоныс аударған шетелдіктердің алдағы Экспо-дан күтері көп. Осы сұхбат барысында өзге жұрттықтардың пікірінен алда өтетін көрме үшін өзінікіндей алаңдайтынын аңғардық. Жанайдар Майкен, Олжас Хаббасов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.